Жаңа рахматулла жөнім. Күн қайырлы болсын, Сағымет қазағым. Қазір 5 мамыр, ағымдағы жыл. Өздеріңіз көріп тұрғандай, облыстық соттың алдындамыз, ғимараттың алдындамыз. Сағат 10-да Әлқожа Ерғожа Балқожаевтың апелляциялық шағым бойынша сот болу керек еді. Сорақы жаңалық келіп тұр. Соттың 3 сот қой, қазір апелляциялық сотта қарастыратын құрамы. Соның біреуі ауырып қалыпты. Енді соттың құрамын ауыстыруды сұрайсыңдар ма, әлде жазылған күтесіңдер ма? Ауыстыруды сұрайтын болсаңдар, соттың бәрі қайтадан басынан жаңаша қарала бастайды депті. Отбасы адвокаттар қазір соны ақылдасуда, сол құрамында қалатын шығар деп тұр. Өткен қайттан басынан бастайтын болса, ол тағы да бірнеше айға созылады. Бұл Әлқожаның кінәсіздігіне тағы да бір дәлел деп есептеймін. Өйткені Әлқожаны уже ешқандай себептер жоқта ұстайтын, ешқандай куәгерлер жоқ оған қарсы. Куәлік етіп арыз жазып тұрған Исмадиярда Қожабеков деген нақты қай күні не болған, қалай болған куәлерсіз айтып тұр. Ойынан құрастырып тұрған белгілі. Со бәрі соншай құрастырып келатқан соттар құлап қалатын, істер құлап қалатын болғаннан кейін осындай құйтырқы әрекетке барып тұр қазір сотымыз біздің. Тағы да бірнеше ай болса да, бірнеше апта болса да Әлқожаны қамақта ұстай тұрайық деп облыс әкімінің басшысы Дархан Сатуалов және облыстық полиция басқармасы, полиция департаментінің басшысы Қабденов Мұраттың тапсырмасы бойынша осындай болып тұр қазір. Тағы да кішкене болса да қамақта ұстай тұрайық деген амалдар ғой. Сот ауырып қалды деп, сот ауырды ма, ауырмады ма, немен ауырып жатыр, қашан шығатын белгісіз. Оны тексере алмайтын болғаннан кейін осындай әрекетке барып тұр. Әділетті Қазақстан, жаңа Қазақстан. Жаңа Қазақстанда 2 министр ауысқан 18-ден. Жақсы, байланыста боламыз. Әлекенің ақ екеніне, кінәсіз екеніне кәміл сенеміз, білеміз, бәріміз көріп отырмыз, не қалай болып жатқанын. Бұрышта тұрған мына жақта жел болып жатыр Түркістан әдет бойынша. Байланыста боламыз енді. Дұғада болайық. Жалпы 6 адам Әлқожаға қысып жүр деген болатын. Әлқожа мен Қазағов жанын пида деп шыққан болатын. Ең басты, оның ішінде 3 еді. 3-інің біреуі облыстық прокурор өліп қалды. Әлқожаға атымды атама деп атың аталмайды енді. Енді Қабденов пен Сатуалды тәубелеріңе келіңдер. Төрлеріңнен көрлерің жақын ғой. Бір аяқпен төрде, бір аяқпен көрдесіңдер, қоймай жатсыңдар жеулеріңді. Мына жерде отырына. Ортадағы ғимаратта облыс әкімі отырады, Дархан Сатуалов. Шөкеев бастап кетті ғой, бірақ Сатуалдыңға да выгодно дейді ғой. Интересі ғой, Әлқожаны отырған. Әлқожа шығатын болса, бәрінің арттарын ашып тастайды ғой, жемқорлардың облыстағы. Сондықтан осындай әрекетке барып отыр. Ойланыңыздар. Байланыста боламыз. Жаңа рахматулла жөн.